Сонымен тағайын ба, тақпай ақ қояйын ба? Тағып алыңыз. Тақпай ақ қойсам қайтеді? Тақсаңыз да, тақпасаңыз да әдемісіз. Қалай дегенмен 20 жылдық мерейтойды күнде тойлай бермейміз. Маринет, А? бері келіп кетші. Қалай? Нені айтасыз? Мұртымды қысқарттым. Тым қысқа ма, әлде қырып тастайын ба? Мына жағы қисық сияқты. Өзіңізге жарасып тұр, әке. Тек бір нәрсе жетіспей тұр. А, ой, рахмет, қызым. Оқасы жоқ, әке. Кешігіп қалмаңыздар. Ұмытып кетпе. Жарты сағаттан кейін Шамақ ханым Эйфель мұнарасы бейнесіндегі тортты алып кетеді. Ұмытпай өзіне бер. Иә, әрине, уайымдамаңыз. Сол да сөз болып па? Ха, ха. Үйленгендеріне 20 жыл болды. Қандай керемет теке. Көңілің көтеріңкі болса, уақыт тез өтеді. Ал үй жұмысын орындағанда баяу өтеді. О, сәлем. Бұл менің құрбым Маринеттің әке шешесі. А, иә, есімде. Париждегі ең атақты наубайшы. Мұндай жерге дұрыс киініп келу керек, қызым. Несі дұрыс емес, кепкамды шешіп қойдым ғой. Иә, бірақ бүгін ерекше күн. Бұл кәдімгі туған күн. Жоқ, бүгін ерекше күн. Бұл арғы атамыздан қалған жәдігер. Оны өз қолымен жасаған. Ұрпақтан ұрпаққа 15 жасқа толғанда беріледі. Бүгін оны мен саған сыйлаймын. Мінекей, ала ғой, қызым. Ниетіңізге рахмет, бірақ менің қол сағатым бар. Заманауи әрі уақытты дәл көрсетеді. Бұл қарапайым сағат емес. Неге десең, біздің арғы атамыз уақыттан озып кеткен. Бірақ сағаттың орнына ролик алам десең, мен ренжімеймін. Жоқ, әке, осыны алайын. Керемет. А? Достарың күтіп отыр ма? Иә, бірақ сізді жалғыз қалдырғым келмейді. Жоқ, жоқ, бара ғой. Сағатты жоғалтып алма. Қане, Маринет, бұл сенің қолыңнан келеді. Формуланы есіңе түсір, жақсылап ойлан. Сен ойымды осылай бөле беретін болсаң, мен қалай есіме түсіремін, Тики? Сәлем, Аля. Не болды? Не дейсің? Алекс пен Ким бәстесіп жатыр ма? Жоға, әрине ұмытқан жоқпын. Плакат жасап дайындап қойдым. Маған сеніп жүргендеріңді білем. 5 минуттан кейін дейсің бе? Әрине, жолда келе жатырмын. Қазір келем. Маринет, есіңде ме, Шамақ ханымға тортты беруің керек. Шамақ ханым 20 минуттан кейін келеді. Бірақ плакатты апарып беруім керек. Олар маған сеніп отыр. Оның үстіне Адриан келеді. Трокадероға 5 минутта жете алмайсың, арасы тым алыс қой. Леди Баг үшін алыс емес. Теки, алға! О, керемет! Керемет. Жарайсың, Маринет. Иә, керемет, әдемі шығыпты. Оның несіне қолдайсыңдар? Алекс сайысқа қатыспайтын сияқты. Менімен жарысуға батылы жете қоймас. Қателесесің, Ким. А? Алақай! Бекерге бәстестің, бәрібір менен оза алмайсың. Ұқтың ба? Сен маған қарсылас емессің. Мойным сенің аяғыңнан жуан. Бұл жақсы ма? Жарыс ережесін түсіндіре кетейін. Субұрқақты 2 рет айналып өтесіңдер, шамамен жарты шақырым. Мәре сызығына бірінші болып жеткен сайыскер жеңімпаз атанады. Егер Ким жеңсе, Алекс оған ролигін береді. Ал егер Алекс жеңсе, Ким жылдың соңына дейін ешкімге әлімжеттік жасамайды. Мен ұқтыңдар ма? Сенен әбден мезі болдық. Иә, бізге тиісе бересің. Жетер енді. Дайындалыңдар. Назар аударамыз. Тоқтай тұр. Қорқып беріле салдың ба? Мынаны ұстай тұршы, Аля. Жарыс кезінде түсіріп алармын. Тоқтай тұр, Алекс. Басқа біреуге бер. Мен жоғалтып алма, бұл отбасылық жәдігер. А, бірақ... Маринет, ұстай тұршы. Жарысты видеоға түсіріп алайын. Дайындаламыз. Назар аударамыз. Алға!